Орталық алаңда да қала күнін тойлау аясында спорттық ойындар ұйымдастырылды. Жерлестеріміз стритбол, шахмат, дойбы және асық ату мен тоғызқұмалақтан сынға түсті. Сайысшыл әріптесім Бердімұрат Баймұқан әңгімелесін. Спорттық шара таэквондодан облыстық федерация тәрбиеленушілерінің көрсетілімен басталды. Жас өрендер мүмкіндіктерін көпшілік алдында паш етті. Кейін стритболдан, яғни көше баскетболынан жарыс ұйымдастырылды. Оған мектеп оқушыларынан құралған 12 команда қатысты. Әр команда 3 адамнан тұрды. Бір ойынның уақыты 10 минутты құрайды. Баскетболом я занимаюсь. Мен қалалық бар спорт мектебінің тәрбиеленушісімін. Баскетболмен айналысқаныма 3-4 жыл болды. Осы уақыт аралығында көптеген жарыстарға қатысып үлгердім. Бүгінгі ойын тартысты өтіп жатыр. Командамызбен жеңіске жетеміз деген ойдамын. Шара барысында тұрғындар шахмат, тоғызқұмалақ, дойбы мен асық ойындарына қатысты. Асық ату ойынын ережесіне тоқталатын болсақ, ортада шеңбер сызылады 5 метрлік диаметрде. Сон дәл ортасына 13 асық тізіледі де, екі команда қатысады. Бір-бірден асық иіру тәсілімен кім бірінші ататынын шешіп алып, асықты сақа деп аталады, тек кішкене үлкенірек арқардың сақасымен көбінесе ойналады. Сол асықпен дәл тигізіп, шеңберде 13 асықтың жетеуін алған команда жеңіске жетеді. Жарыс соңында жеңімпаздар грамота, медальдармен марапатталды. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.